Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, армысыздар. Сіздер футбол туралы YouTube каналындасыздар. Еліміздің көптеген өңірлерінде көктемгі су тасқынына байланысты қиын жағдайлар туындап жатыр. Осының салдарынан зардап шеккендердің жақын арада жағдайлары реттеліп, тұрмыстары қалпына келіп, бұрынғыдан да жақсырақ болып кетуіне тілектеспіз. Өкініш өзекті өртейді, бірақ соған қарамастан біз жұмысымызды жалғастырамыз. 6 және 7 сәуір күндері футболдан Қазақстан Премьер-лигасының 4-ші тур ойындары өтті. Турдың алғашқы матчы Петропавл қаласында болды. Қарасай стадионында жергілікті Қызылжар командасы астаналық Жеңісті қабылдады. Деңгейлес командалардың ойындары да негізінде бір деңгейде өтті. Дегенмен алаң иелерінің қонақтарға қарағанда едәуір жолдары болғыш болды. Есепті ойынның 23-ші минутында Қызылжардың белорусиялық капитаны Евгений Березкин ашты. Ол Жеңіс командасының айып алаңында қарсыластарынан айласын асыра білді. Екінші таймда бұрыштама соққысынан кейін Қызылжардың хорватиялық жартылай қорғаушысы Зоран Нежич бәрінен биік секіріп, паспен гол салып есепті еселеді. Ал ойынның 72-ші минутында тағы да кезекті бұрыштамадан кейін болған айып алаңдағы қарғылас сәтті пайдаланған черногориялық шабуылшы Борис Смилянич Қызылжардың 3-ші голын салды. Ал ойынның нүктесін 82-ші минутта алаңға тыңнан қосылған Қызылжардың украиналық шабуылшысы Алексей Шебетун қойды. Қызылжардың ірі жеңісі, дегенмен оның бас бапкері Али Алиев бұл ірі есеп ойын барысына сәйкес емес деп қатты мақтанбады. Ол Қарасай стадионда VAR жүйесінің жоқтығына шағым айтып, ПФЛК-дан сол проблеманы шешуді сұрады. VAR болғанда өткен турдың ойынында салынған гол есепке алынып, 3 ұпай алуымыз мүмкін еді, деді Али Алиев матчтан кейінгі баспасөз конференциясында. Семейлік Елімай командасы Семейдегі стадион дайын болмағандықтан Қызылордалық Қайсар мен Павлодарда кездескен болатын. Премьер-лиганың биылғы дебютанты Елімай бұл матчтың фавориті болған еді. Іс жүзінде де солай болып шықты. Қызылордалықтар 3 ойынның 3-інде де жеңіліс тауып отыр. Матчтағы жалғыз гол ойынның 80-ші минутында салынды. Оның авторы Елімайдың бразилиялық футболшысы Шина. Осы матчтан кейін Қайсар командасы матчтың бас төрешісі болған Саят Қарабаевқа шағымдарын жариялады. Оны матч кезінде бірнеше сәтке көз жұма қарағандай болды деп айыптады. Елімайдың айып алаңында доп оның қорғаушысының қолына тигенге ұқсады. Әріптестері VAR-ға жүгінуін талап еткен соң VAR-ды көріп, сонда да шешімін өзгеріссіз қалдырды. Егер төреші қателесейін десе, VAR оған кедергі емес екен деп Қайсар командасы ресми түрде қанжылыс жасапты. Алматының орталық стадионында Қайрат көршілері Талдықорғандық Жетісуды қабылдады. Матчтың фавориті Қайрат командасы ойын тізгінін бірден қолына алды. Олар басым болды. Жоао Паулу 6-ші минутта гол да салған болатын, бірақ ол офсайдқа байланысты есепке алынбады. 19-ші минутта Жетісу айып алаңында тәртіп бұзылып пенальти белгіленеді. Оны орындауға барған Жоао Паулудың тағы да жолы болмайды. Ол пенальтиді бір емес 2 рет орындады. Өйткені бірінші орындағанда Жетісу командасының ойыншысы айып алаңға соққыға дейін кіріп кетеді. Жоао Паулудың қайта орындаған пенальтиі де сәтсіз болды. Сөйтіп көрермен соғылып есепке алынған гол көрмеді. Дегенмен телекөрермен гол көрмесе де тікелей эфирден осындай сөмкені көре алды. Бұл техникалық ақауларға байланысты болса керек. Командалар 0-0 есебімен тең тарқасты. Ал 7 сәуір күні бірінші болып Батыс дерби Ақтөбе мен Атырау арасындағы матч өтті. Есепті ақтөбеліктер ашты. Максим Самородовтың көтерген добын баспен соғып, гол салған Әділхан Таңжарықов болды. Бұдан кейін де олардың гол салатын жақсы мүмкіндіктері болған, бірақ олар есепті ұлғайта алмады. Керісінше қонақтар ойынның 68-ші минутында есепті теңестіріп кетті. Атыраулықтар да допты әуелетіп, оны қақпаға баспен соғып салды. Гол авторы белорусиялық шабуылшы Николай Сигневич. Қорытынды есеп 1-1, командалар ұпай бөлісті. Ал Қарағандыда жергілікті Шахтер елордалық Астана командасын қабылдады. Чемпионат басынан жеңіліп келе жатқан Шахтердің бас бапкері орнын босатқан еді. Оның орнына Шахтер командасының аңызы Андрей Финонченко келді. Ол енді бас бапкердің міндетін атқарушы. Ал мақсаттары чемпион болу деп санайтын Астана командасы Қарағандыға тек жеңіс үшін келгені бәріне белгілі еді. Бірақ кеншілер онымен келіспеді. Ұрымтал сәтті пайдаланған Шахтердің колумбиялық ойыншысы Рохер Каньяс ойынның 26-ші минутында есеп ашып кетеді. Және осы гол ойындағы жалғыз гол болып қала берді. Елордалықтар қанша тырысып тұрмысқанымен қарағандылықтардан айласын асыра алмады. Шахтердің 4-ші турда соққан чемпионаттағы алғашқы голы оларға 3 жеңілістен кейінгі алғашқы жеңісін әкелді. Ал Астана командасы осымен қатарынан 2-ші рет жеңілді. Астананың бас бапкері Бабаян бірінші жеңілісте төрелікке шағымданса, ал бұл жеңілісте алаңның сапасына шағым келтірді. Шымкентте Қажымқан Мұңайтпасов атындағы стадионда түркістандық Тұран шымкенттік Ордабасыны қабылдады. Осы оңтүстік дерби 4-ші тур
ойындарын жапқан болатын. Ойындағы есеп 25-минутта ашылды. Асхат Тағыбергеннің стандарттан көтерген добын қарсылас қақпасына енгізе білген ордабасының Өзбекстан футболшысы Жасурбек Яхшыбоев болды. Осы салынған гол матчтағы жалғыз гол болып, кездесу ордабасының жеңісімен аяқталды. Екі ойын қатарынан жеңіске жетпеген чемпион командаға бұл өте маңызды нәтиже болғаны айтпаса да түсінікті. Оның үстіне олар осы оңтүстік дербиде Тұран командасын бірінші рет жеңуде. Енді назарларыңызға Қазақстан Премьер-лигасының 4-ші турынан кейінгі турнир кестесін ұсынамыз. Кесте басында 8 ұпаймен Алматылық Қайрат, ал одан кейін 7 ұпайдан иеленген Петропавлдық Қызылжар, Шымкенттік Ордабасы, Ақтөбе, Қостанайлық Тобыл және Семейлік Елімай командалары келеді. Ақтөбе және Тобыл командалары басқаларға қарағанда бір ойыннан аз өткізген. Ал кесте түбінде әзірге 1-1 ұпай ала алмаған Қызылордалық Қайсар орналасты. Чемпионатымыздың сұрмергендер тізімінде 3 голдан салған Ақтөбелік Ыдырыс Сомаев, Қызылжардық Евгений Березкин және Ордабасылық Жасурбек Яхшыбоев алда келеді. Осымен футболдан 2024 жылғы Қазақстан чемпионатының 4-ші тур ойындары бойынша шолуымыз аяқталды. 5-ші тур ойындары араға 2 апта салып 20 және 21 сәуір күндері өтеді. Өйткені келесі демалыс күндері Қазақстан Кубогы турнирінің матчтары болады. Бізді қарағандарыңыз үшін сіздерге көп рахмет, жеңісті күндеріміз көп болсын. Каналымызға жазылып, лайк басып, ой-пікір болжамдарыңызды комментарий ретінде қалдыруларыңызды сұраймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар ағайын.